Ертіс өңірінде 49 мектеп жаңа кейіпке енеді. Былтырда дәл осынша мектеп күрделі жөндеуден өткен. Жалпы өңірде 357 орта білім нысаны бар. Биыл білім беру нысандарын модернизациялауға 11 миллиард теңге бөлінген. Басымдық коммуникациялары мен инфрақұрылымы әбден ескірген ғимараттарға беріледі. Мәселен, заманауи мектеп жобасы шеңберінде аймақтағы ескі мектептер күрделі жөндеуден өтеді. Арасында 60 жылдық ғимаратта бар. Білім ошағы жарты ғасыр бойы күрделі жөндеу көрмеген. Мемлекет қолдауының арқасында енді оның қасбеті, терезелері, едені, сондай-ақ электр, су желілері толық алмастырылады. Осылайша 600-ге тарта оқушы биылғы оқу жылын жаңартылған мектепте бастамақ.